Хабарымызды жалғастырамыз. Ақсу ауданына қарасты Жолқұдық ауылында ұлағатты ұстаз Рыспаева Рымтай Омарқызының 80 жылдық мерейтойына орай конференция өтті. Жиында жақындары, зиялы қауым және тіл жанашырлары бас қосты. Рымтай Рыспаева бірнеше буын шәкіртке білім мен тәрбие беріп, Ақсу ауданының білім саласында нәтижелі еңбек еткен ұлттық сананы ұлықтаған ұстаз. Туған жері Жолқұдық ауылында өткен ұлағатты ұлы сөз ұстаз деген атты конференция Рымтай Рыспаеваның 80 жылдық мерейтойына орай ұйымдастырылды. Оқысының еңбек дәрежесі жақсы, біздің мектепте жақсы қызмет жасаған. Біздің мектеп өзіңіз білесіздер, Қанаш Қамзин батырдың атындағы мектеп және социалистік еңбегері біздің еңбегері Мәжен Қабылбектің мектебі, сол кісілердің жанында боп, ұстазы ұлағатты болған кісі. Сондықтан осы мұғалімімізді еске алып отырмыз. Облыстық семинар, міне, Қаратаяға бастаған біздің мұғалімімізді не жолдасы келіп отыр, балалары келіп отыр. Осы шараға енді біз Ақсу қаласынан, Ақсу ауылдық аймағының барлық мектептерінің қазақ тілі мәде әдебиет пәнінің мұғалімдерін шақырдық. Тағылымды іс-шараға жиылған көпшілік алдымен мектеп қабырғасында орналасқан Қанаш Қамзин және Мәжен Қабылбековтің мұражайына бас соқты. Бұл білім ордасында Рымтай Рыспаева талай шәкірті тәрбиелеп, армандарына қанат бітірген. Бас қосуға келген қонақтар білікті ұстаз есімін ұлықтады. Тағылымды шараға өнегелі ұстаздың жұбайы Қаратай Жүкенов те қатысты. Рымтай өмір бойы қазақ тілін насихаттап өткен адам. Қазақ тіліне жанашып кеткен адам. Ол кісі егер мұғалім болмаса, басқа айтайық қыза техник не болмаса, дәрігер болса, ол да сондай дәрежеге жетушеді. Десең өзі еңбекқор бұл кісі болды. Қай жерде болса да еңбекқор, сосын әлгі айтады креативный деп, креативный деп, сол ылғи жаңашылықты жақсы көрді. Ол өзі жаңашылыққа жол бастап отырды. Білікті ұстаз бейнесі білімді ұрпақ. Ұстаздан білім алған шәкірттердің қатарында Торайғыров университеті үш тұғырлы тіл кафедрасының меңгерушісі, филология ғылымдарының кандидаты, профессор, құрмет орденінің иегері Айман Зинулина да бар. Ғалым тәлімі мол конференцияда оқылым құзыретін дамыту мәселесі бойынша баяндама ұсынды. Рымтай Омарқызы тек қана қазақ әдебиетін сабақ берген жоқ, бұл кісі үлкен жүректі педагог болды. Бұл кісінің сабақ берісінде, жұмыс істегенде ұйымдастырушы қабілеті жоғары. Ең басы ұлттық құндылықтарды дәріптеумен соны жас ұрпақтың жүрегіне беруде үлкен ересен еңбегі сіңді. Бүгін өзіміздің жүрек жарды пікірлерімізді, жүрек жарды тілектерімізді айтамыз. Яғни біздің мақсатымыз бүгінгі осы конференция келістің мақсаты үлкен жүректі ұстазымызды келесі ұрпаққа ғасырдан ғасырға жалғасын таба беру үшін ұстаз деген есімнің мықты екенін, ұлық екенін айту үшін бүгін басымыз қосылды. Жиында Ақсу қаласы әкімінің орынбасары Нұрлан Байбәкіров құттықтау сөз сөйледі. Осы жаңағы сіздердің бір үлестеріңіз, яғни ертең келе жатқан ұрпақтарға, балаларға үлкен бір тәрбие, үлкен бір стимул. Осындай еңбектеріңіз, осындай бастамаларыңыз тек жалғасып, жақсысына нұр тасысын. Рахмет сіздерге. Тағылымды бас қосу соңында білім додаларында аудан намысын абыроймен қорғап, жоғары жетістіктерге жеткен өрендер марапатталды. Ақмаржан Қалымбек, Алексей Мехедов, ЕРТС Ақпарат, Ақсу ауылдық аймағынан.